Егер Еуродақ түріктерді өз аймағына визасыз қабылдамаса, Түркия босқындар мәселесіне қатысты мәміленің күшін жояды. Бұл туралы Түркияның сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлу мәлімдеді, деп жазады Дейли Сабах. Чавушоғлу бұл туралы былай дейді. Босқындар туралы келісіммен визасыз режимді енгізу тәртібі бірге қарастырылып отыр. Сондықтан осы шарттардың бірі орындалмаса, Түркия мәмілеге келуден бас тарта алады. Министр қазір Түркия мен Ресей арасында келіспеушіліктің жоқ екендігінде баяндады. Сирия билігі химиялық қару қолданды деген айыптаулардан кейін тараптар атысты тоқтатуға күш салып, елдегі саяси жағдайды реттеу мәселелері бойынша байланыс орнатқан. Егер Еуроодақ Анкараға достық пейіл танытпаса, Түркия мұны жауапсыз қалдырмайтынын бұған дейін де мәлімдеген. Яғни Еуропаға ағылған мигранттар тасқынын бетімен жіберетінін айтып, одаққа азуын көрсетті. Нигериялық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бөлімшесі тағы бір ірі қылмыстың бетін ашты. Агенттік қызметкерлері Лагостағы пәтерлердің бірінен 43 миллион доллар көлемінде ақша тауыпты, деп хабарлайды CNN. Нигерияның сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігіне әлде бір келіншектің ақтер көктер болып, үй ішінде қапшық толы ақша сүйреп жүргені туралы ақпарат түскен. Құқық қорғаушылар бұл қылмыстық жолмен келген ақша деп күдіктенеді. Әзірге оқиғаға қатысы бар деген күдік. Пен ешкім тұтқынға алынбапты, деп жазады автор. Сыбайлас жемқорлық белең алған Нигерияда тонау оқиғалары өршіп тұр. Бірақ бұл жолы сәтін салып құқық қорғаушылардың жолы болды. Мұны Нигерияның қаржы министрлігі былтыр 90 айында қабылдаған жасырын ақпарат берушілер саясатының жемісі деуге әбден болады. Ақпарат берушілер қауіпсіз порталдың көмегімен құпия мәліметті ұсынады. Егер түскен хабардың қолды болған мемлекет ақшасына қатысты екендігі анықталса, ақпарат беруші бұл қаржының 2,5-5% сыйақы ретінде беріледі. Ақпан айында ақпарат министрі Лай Мухаммад бұл бастаманың арқасында 180 миллиард доллардан астам ақша кері қайтарылғанын мәлімдеген еді. Көк тіреген зәулім ғимараттар құрылысында инженерлердің қатарын жел маманы деп аталатын жаңа кәсіп иесі толықтырып отыр. Көп қабатты ғимараттар биіктеген сайын жоғарыдағы жердің екпіні де күшейе түседі. Сондықтан бұрынғыдай қарапайым технологияны қолдану қиындап сала берді. Құрылысшылар Нью-Йорктегі 432-ші парк авеню секілді аспанмен тірескен жіңішке ғимараттарды көптеп сала бастады. Бірақ бұл ғимараттар қоршаған ортаға осал болып келеді. Сондықтан бұл құрылыстар барынша мығым болу үшін Дерек Келли секілді жел маманының көмегі керек. Келли қызмет ететін консалтингтік компания енді желдің зиянын барынша төмендетіп, оны алдап соғудың айла тәсілін ойластырып жатыр. Бұған мысал ретінде адам қолымен салынған әлемдегі ең биік ғимарат Дубайдағы Бурдж Халифаны айтуға болады. Оның биіктігі 428 метрге дейін жетеді. Асимметриялық ғимарат баспалдақ мен бұранда тәрізді айналып салынған. Қапталдан соғатын желдің әсері оның еніне тікелей байланысты. Сондықтан Бурдж Халифаның әр қабаттан соққан желдің екпіні түрлі бағытқа бөлініп кетеді, деп жазады Нью-Йорк Таймс. Мамандар желді алдап соғудың тағы бір жолын ойлап тауыпты. Қазір көптеген биік ғимараттардың бұрышы тік болып келеді. Осы тәсіл арқылы желдің екпінін бәсеңдетуге болады екен. Аспанмен таласқан ғимараттар салу енді ғана белең алып келеді. Сондықтан бұл салада адам баласының әлі үйренетін тұстары жетіп артылады. Жак Фортен есімді француздық фермер аумағы 5 гектарға жуық егістік алқабында help сөзін өсіріпті, деп жазады Local. Шаруа осылайша ауыл шаруашылығының мүшкіл халіне қоғам назарын аудартпақ болғанын айтады. Өткен айда осы өңірдегі фермерлердің табысы күрт құлдырап, 350 еуроға әрең жетіпті. Осыны алға тосқан фермер соңғы 4 жылда шаруашылығының шаш етектен шығынға батқанын айтады. Сондықтан өсімдікпен бейнеленген help сөзін барлық фермерлердің атынан айтылған сос белгісі деп қабылдаған жөн. Help сөзі Орли әуежайына қонуға бағыталған ұшақтардан анық көрінеді. Енді Фортен бұл ерекше хабарламасын саясатшылар да көреді деген үмітте. Президент сайлауына дайындалған олардың бұл мәселені елеусіз қалдырмасы анық.